Қоршаған ортаға деген құрмет бала бақшадан басталу керек. Осы қағидан ұстанған мектепке дейінгі білім мекемелері жарқын болашақ атты экофестиваль ұйымдастырды. Оған елордадағы үш бала бақша қатысты. Мақсат бүлдіршіндерді қаршадайынан экологияны таза ұстауға, табиғат ресурстарын үнемді пайдалануға үйрету. Фестиваль аясында ұстаздар қоршаған ортаға қатысты қызықты ақпараттармен бөлісті. Балғындар болса, табиғат жайлы ән шырқап, өнерлерін ортаға салды. Өз қолдарымен салған әдемі суреттері де арнайы ұйымдастырылған көрмеден көрініс тапты. Мектеп алды даярлық топтарында аққайын проектісін балалар өздері қорғап шықты. Сурет сабақтарында сол өздерінің табиғатқа деген сүйіспеншілігін суретте соны салып отырды. Сонген бізден бірлесіп аталарымен балалар лэп-бук экологияға байланысты соны жасады. Тәрбие жұмыстары біз кішкенте кезінен егер бастасақ, болашақты ойлаймыз, осы біздің Қазақстанның жақсы біз азаматтарды тәрбиелейміз деп ойлаймыз.